Арманым ғой жеткен бұл аңсауменен, аңсауменен алаулап жансам деп ем. Дүркіретіп той жасау міндетті емес, алаштың ақ батасын алсам деп ем. Бата тілеп келген қадамдарыңыз құтты болсын. Ұлы бар адам ұлт тойлайды, қызы бар адам жұрт тойлайды. Ұлдарым бар, қалай менің шаңырағыма құт қонбайды. Құт қонсын, қыдыр дарып, бақ қарасын. Ол бірақ ағайынсыз түк болмайды. Сүндет тоймен тіл ашар, мұсылмандыққа ұласар. Айналайын ұлдарым, сендермен көңілім қыр асар. Ал ұлдарым, тыңдаңдар. Атадан қалған сырлар бар. Ашамайға отырсаң, жетелейтін қырлар бар. Ертең арғымақ атқа мінгенде, алдыңда асқар шыңдар бар. Сол жолды кешкен бабаның желбіретіңдер жалауы. Ғұмырды бастау екен ғой, бүгінгі басқан қадам. Бұл тағылым болған талайға, дүние дейтін сарайда. Сол сарайда жүріңдер, ұлтымның ғана ұлы бол, рухымның дара туы бол. Жарай ма? Жарайды, әке, жарайды. Сосын мық шекедей мықты болыңдар. Мық шеге тағаны ұстайды, таға тұяқты ұстайды, тұяқ аяқты ұстайды, аяқ атты ұстайды, ат ер тоқымды ұстайды, ер тоқым ерді ұстайды, ал ер елді ұстайды. Елді ұстайтын мық шегедей мықты болыңдар. Сақтардан қалған салтымды, ғұндардан қалған ғұрпымды, түркіден қалған жұртымды қазақы қазыққа байлаған едім. Дүниенің төрт бұрышын жайлаған едім. Дәстүр салтыма келгенде ата жолынан таймаған едім. Ата мен немеренің арасын әке болып алтын жіппен байлаған едім. Сүндет той, міндет қой деп қуанышымды тойлаған едім.